Жер қатынастары және жердің пайдаланылуы мен қорғалуын бақылау маңызды міндет. Әсіресе мегаполис мәртебесіне ие болған Шымкентте бұл салада мәселелер бар. Осы және өзге ақпараттарымен тиісті басқарма басшысы Жәнібек Ағыбаев брифинг барысында мәлімдеді. Алдымен басқарма басшысы жер ресурсын тиімді пайдалану мақсатында 2019 жылдың 6 айында атқарылған жұмыстар легімен таныстырып өтті. Халыққа бұл мерзімде көрсетілген қызметтің жалпы саны 5162. Атап айтар болсақ, жерге орналастыру жобаларын қабылдау бойынша 2924 қызмет көрсетілген. Ал мамандарға учаскелердің кадастрлық бағаларын қабылдау бойынша 120 сұраныс келіп түскен. Тұрғындар тарапынан келетін өзекті мәселенің бірі учаскелердің саналы мақсатын өзгерту. Себеп бұл мәселе негізінде 6 ай мерзімінде 1328 қызмет көрсетілген. Ал қалған 790 қызмет жер учаскесін кезекке қою болып отыр. 2018 жыл жер комиссиясының 15 отырысы өткізіліп, жер учаскелерін беру жайында жеке және заңды тұлғалардан 2713 арыздар қарастырылды. Олардың 1375 немесе 51% көрсеткіші бойынша оң шешім қабылданып, қалған 1338-ге немесе 49% жер заңдамасының ережелеріне сәйкес бас тарту туралы шешімдер қабылданды. Сонымен қатар, әкімдіктің 3202 қаулысы, оның ішінде иелену, жекеменшікке сату, нысан мақсатын өзгерту, жер учаскелерінің алғашқы құқықтарын табыстау, жер учаскелерінің пайдалану мерзімдерін ұзарту, тағы басқа бойынша 1554 қаулы қабылданған. Олардың өзгертулер мен енгізулер пайдалану құқығын тоқтату бойынша 15 өтініш бойынша қаулымен бас тартылды. 2019 жылы жер комиссиясының 16 отырысы өткізілді. Осы 6 айдың ішінде жер учаскелерін беру жөнінде жеке және заңды тұлғалардан 2583 өтініш қаралып, 1401 өтініш немесе 54% оң шешім қабылданса, қалған 1182-сі 49% бойынша жер заңдамаларының ережесіне сәйкес бас тарту туралы шешім қабылданған. Сонымен қатар 1648 қаулы, оның ішінде иелену, жекеменшікке сату, жер учаскелерінің алғашқы құқықтарын табыстау, жер учаскелерін пайдалану мерзімін ұзарту бойынша қабылданған өзгерістер, қабылданған 1600 қаулы қабылданса, ал 20 өтініш бойынша ол қаулымен бас тартылды, олардың құқығын тоқтату жөнінде. Жер заңнамаларын сақтауға бақылау жасауды қамтамасыз ету барысында 107 тұлғаға 4.183.966 теңге айыппұл салынған. Демек, жер заңдылығын бұзылуына мүмкіндік беру мемлекет тарапынан жоғары айыппұл салынып, заң алдында жауап берумен аяқталады. Бұл ретте 18 тұлғаға да 3.690.130 теңге айыппұл салынған. Мәселе тұрғындардың жер учаскелерін өз бетінше иеленіп алуында. Осы және өзге де мәселелер бойынша Жәнібек Ағыбаев тарап сұрақтар жолданды. Сауалдарға жауап беріліп, кейбір шешімін таппаған мәселелер алдағы уақытта назарға алынатын жеткізді. Бюджет түсімдері жайлы айтып өтсек, 2018 жылы әкімдік атынан басқарма 1304 шарт құрды. Олардың ішінде жер учаскелерін сатып алу шарттары 341, уақытша қолдану жалға алу бойынша 719, жер учаскелерін жалға беру құқығын сатып алу бойынша 244 келісімшарттарға қол қойылды. 2018 жылы қала бюджетіне түскен қаражаттың саны 1 миллиард 27 миллион теңгеге жетті. 2019 жылдың 6 айы бойынша әкімдік атынан басқарма 1479 шарт құрды. Олардың ішінде жер учаскелерін сатып алу бойынша 343, уақытша қолдану жалға алу бойынша 921 шарт, жер учаскелерін жалға беру құқықтарын сатып алу бойынша 215 шарт. Ағымдағы жылдың 5 айы бойынша қала бюджетіне түскен қаражаттың саны 506 миллион 770 мың теңгеге жетті. Мемлекеттік мұқтаждыққа үшін жерлерді қайтару бойынша 2018 жылдың шілдесінен бастап бүгінгі күнге дейін мемлекеттік мүдделерді және қоғамдық маңызы бар мақсаттарға қол жеткізу қамтамасыз ету мемлекеттік және өңірлік бағдарламалар көзделген объектілерді салу үшін мемлекет меншігіне алынатын жер учаскелерінің жалпы алаңы 58 гектар,
1 миллиард 484 миллион теңгені құрайды. Атап айтқанда, көлік инфрақұрылымы объектілері бойынша жалпы алаңы 3 гектар 376 миллион теңге құрайтын 66 жер учаскесі сатып алынды. Ол Қонаев көшесінің құрылысын жүргізу үшін 306 миллион теңгеге 29 жер учаскесі, Нұрсұлтан Назарбаев даңғылдың құрылысы үшін 27 миллион теңге сомасына 15 жер учаскесі сатып алынды. Сыпырған ата көшесін жалғастыру үшін 13 миллион теңгеге 10 учаске сатып алынды. Тәукехан көшесін салу үшін 6 миллион теңге сомасына 5 учаске сатып алынды. Жібек жолы көшесін кеңейту үшін 14 миллион теңгеге 5 учаске сатып алынса, Аль-Фараби көшесі үшін 664 миллион теңгеге 1 учаске сатып алынды. Қонаев даңғылының 2-ші және 5-ші кезеңдерін жалғастыру, Адырбек көшесін кеңейту, Тұран шағын ауданындарында 1-ші, 2-ші, 7-ші көшелерін салу үшін жер пайдаланушылар мемлекеттік меншігіне алу жұмыстары қазіргі таңда жалғасын табуда. Айғаным Шаймерден қызы, Ағабек Қазанбай, Айғақ қоғамдық телеарнасы.